Саламат тобы Музарт Лайфтың бірінші смен толықты. Құрамында бірнеше рет толықтырулар мен өзгерістер орын алған домино тобы дуэт болып қалды. Жыламашы, жыламашы, жүрегімді бір тыңдашы. Ағайындылар гастрольге неге шағын құраммен шыққан? Тікелей эфирге жазып, жігіттер құрамдарың өзгеріп кетті ма дейді. Саламат тобының құрамы жаңаланды. Аз уақыттың ішінде бұндай өзгеріс орын алатынын көрермен күткен жоқ. Дегенмен болған нәрсенің бәрінің өз қайырлысы бар. Жігіттердің бірліктеріне сызат түсті деуден аулақпыз, бірақ нәтиже осындай. Эльдар Омаровтың орнына Музарт Лайфтың соңғы айналымына дейін басқа қарсыластарынан айқын басымдылықпен жеткен Нұрман Арстан келді. Телебайқауда топпен бірлесіп ән айтып қалған әншіге жеке ән айту жайсыз көрінген. Іздегені алдынан табылғанына қуанған Нұрман Севей Махмудидің үмітін ақтап, халықтың көзайымы болуға уәде берді. Құрамы жаңаланған топ қазір Қайрат Нұртаспен гастрольдік сапарда жүр. Бір топтың құрамы толығып жатса, енді бір топ сиреп қалды. Айымай әнімен танылған домино тобы енді дуэтке айналды. Осымен үшінші рет өзгерістер орын алып отыр. Шолпан декреттік үзілісте болғанда орнына жас әнші уақытша келген болатын. Осы себеп қана аян, қалған екі жігіттің кезек-кезек ауысуы сүндірілмей отыр. Жақында Закир мен Шолпан «Жыламашы» деген жаңа ән жазды. Жыламашы, жыламашы, жүрегімді бір тыңдашы. Домино «Жыламашы» деп жұбатып жатқанда ағайындылар тобы халықтан кешірім сұрап жатыр. Мәселе мынада. Ән сапарға жігіттер толық құраммен шықпаған. Денсаулығы аяқ асты нашарлап қалған Мәулен емделіп шыққанша Еркебұлан мен Бауыржан өздері кетіпті. Үш дауысқа арнайы жазылған әндерін екі адам сонда қалай орындаған? Ол енді мен денсаулығымды сәл бірдеңе болып қалды, бір жағдайлар болып қалды. Енді сырқаттанып қалдым, денсаулығым кішкене бүйрек жағына бір не болып приступ беріп, сонымен енді ол аяқ астынан болатын жағдай ғой. Ол білмейді, бір алла біледі, тек қана ол неше түрлі жағдай болуы мүмкін. Ал біздің концертіміз алдын ала жоспарланған болатын, бәленбай уақыт бұрын. Енді халық күтіп отыр. Енді жарайды, біз үшеуміз топ емес, біз жеке әнші болатын болсақ, жаңағы концертімізді болмайды деп оларға айтқызып, хабар беріп тоқтатуға болатын еді. Енді біз үшеуміз, енді үшеуміз болғаннан кейін енді біз бір-біріміздің жоқтығымызды білдіртпей, халыққа ұят болмасын деп, ертең бармайтын жеріміз емес, біздің баратын жеріміз. Сол үшін өзіміз өзара ақылдасып, балалар барып қайтатын болып шешім қабылдап, мен тәуір болып жақсы болып жазылдым, балалар аман есен барып концерттерін қойып, халық та риза, мен де риза, бәрі риза. Кейбіреулер аталмыш топты дуэт болып қалыпты деп әңгіме таратып жатыр. Демек, себепсізден себепсіз артық сөз айтылмайды. Бір таныс ағамыз бар еді, сол кісі тікелей эфирге жазып жүр. Жігіттер құрамдарың өзгеріп кетті ма дейді. Жоқ аға, оны қайдан алдың десе, сондай қауесет тарап жатыр дейді. Ағайындылардың құрамы өзгеріпті, бірдеңе Құдай сақтасын, енді әзірге ондай бола қойған жоқ. Болмай ақ та қойсын деп жатырмыз енді. Келесіде ондай олқылықтар орын алмайды деген ойдамыз. Елдің сынына емес, алғысына бөленуді жазсын.